Адамдар сені мүлдем білмейді, ал өзін білмеген адам жайында қалайша кесіп пішіп айтуға болады. Әрине, маған бұл ұнамайды, бірақ бұған көндігуге тура келеді. Бойымдағы болмысты, мінез бен білімімді өзгерте алмайтынымдай, мұны да өзгерту қолдан келмейді. Өзгелердің пікірін сыйлаймын, алайда барлығымен бірдей келісе аламын деп айта алмаймын. Себебі мені нағыз танитын жандар ғана Криштианудың шын мәнісінде кім екенін ұғады. Адамдардың санасына жол тартып, олардың ойын өзгертуге мүмкіншілігім жоқ. Бәлкім ойын кезінде көпшілікке ұнамайтын нәрселер айтып қалатын шығармын, бірақ бұлар менің ойым ғой. Менде амбициялар бар, сондықтан алаңда жиірек күлуге уақытым да жоқ. Себебі толықтай бар назарымды ісіме арнағым келеді. Жай ғана мұнан ұққан абзал секілді. Біздің өмірімізде қашанда өзімізді сөгетін жандар табылады. Кейде мұны әділетсіздік деп айтатын шығарсыз. Дегенмен көнбеске ешқандай амал жоқ. Тынбай еңбек етуің тиіс. Мұны шамамен әр күн сайын жасауға тырысам. Өйткені міне, сан жылдардың көлемі болды. Әлі де болса әлемдегі ең мықты ойыншылардың қатарындамын. Және мұндағы басты дүние сенімділікте ғана емес, тынбай еңбек етуде. Тек қана алаңда ғана емес, одан тыс уақыттарда. Жасым 12-де болғанда маған көбісі «Криштиану, сен өте талантты ойыншысың, бірақ тым арықсың» дейтін. Сол сәтте осы бір сөз мені түрткіге алды, және ойға баттым да. Тәнді қашанда өзгертуге болатындығын түсіндім. Залға жазылу қажет. Табандылық пен қажырлы еңбектен соң мүлдем басқа кейіпке енесің. Мен басқаға айналам. Атлетикалық денеге ие болу біраз мағынаға ие. Мен үшін өзге ойыншылармен салыстырғандағы физикалық шама-шарықтың сәл де болса басымдығы үлкен маңыздылыққа ие. Сондықтан осы бір еңбекті мен ауадай маңызды деп санаймын. Маған бұл көп көмегін тигізді. Осының арқасында осы шама жылға дейін керемет қалпымды сақтаудамын. Және бұл ырғағымды еш бәсеңсіткім келмейді. Өйткені бұған мұқтажбын. Бұл мендегі бөлшектің бірі. Міндетті болғандығымнан қажырлы еңбек етпеймін. Басқаша менде еш жол жоқ болғандықтан осылай етем. Арманның соңынан ерем. Тынбай еңбектенем. Мен үшін маңыздылыққа ие көптеген жандар, маған үнемі үлкен үміт артатын жақындарым, әсіресе анам мен әкем, қашанда өзгелерді құрметтеуді құлағыма сіңірді. Өзіңді құрметтейсің бе? Демек өзгелерге де солай ет. Және бұл менің жадымда мәңгілікке сақтаулы. Егер мендегі мансаптың соңғы 6-7 жылына көз жүгіртсеңіз, осы уақыт аралығында бір деңгейде әлі күнге дейін ұстап келе жатқандығымды байқайсыз. Неге? Өзім айтқандай бұл өте ұзақ үдеріс. Мұнда барыңды, жаныңды салу, қажырлы еңбек бар. Болашақта өзім көтерген бұл биіктіктен еш түспеймін деген ойдамын. Тәнім мүмкіншілік беріп тұрғанда, әркез өзімді алға итерумен болам. Міне, қазір ләззат алып жүрген дүнием осы. Келешек жайында көп ойланам. Себебі алдағы уақыттарда барлығы осылай жақсы болады деп сенемін. Жай ғана қазіргі сәтпен өмір сүрем. Өзімді керемет сезінем, денем жақсы қалыпта. Бәлкім мансабымның ең жарқын тұстары әлі алда болар. Сондықтан тоқтау дегенді ойыма да алмаймын. Кел бері, қолыңды созмаған еңбектен тербеле. Билесін өзгелер бұл бетпен сөз берем. Ақталат маңдай тетерлеткен еңбектен